Бұл қаламыздағы нөмірі екінші балалар мен жасөспірімдер спорт мектебінің қабырғасы. Бұған дейін қаламыздың атын түрлі жоғары деңгейдегі жарыстарда қорғап жүрген жеңіл атлеттеріміздің қарашаңырағына айналған бұл ордада қаңтардың бесі күні облысымыздың түкпір-түкпірінен келген желаяқтар жиналып өзара мықтыларын анықтасты. Павлодар мен Ақсудың және жерлес жеңіл атлеттеріміз қатысқан бұл жарыста 200-ге жуық спортшы аяз атаның тәтті сыйлықтарға толы қоржынынан сыйлық алып, өздерінің спорттық жолдағы атақтарын аспандатуға бар күштерін салды. Бұл сайыстар біздің спорт мектебімізде 10 жылға жуық уақыт өтіп келеді. Енді міне жаңа жылдың басында Аяз атаның сыйлықтарын бәйгеге тігіп турнир өткізіп отырмыз. Біздің екінші спорт мектебінің және Павлодар мен Ақсудың жеңіл атлеттері түгелдей келді. Бұл біріншіліктен соң балаларға спорттық дәрежелер беріліп, жаңа жұлдыздар жарқырайды. Бапкерлеріміз де түгелдей осында. Ең басты мақсатымыз спорт саласындағы қосымша білім беруді дамыту, жаңа спортшыларды шығару. Айта кетуіміз қажет, біздің атлеттеріміздің 70% облыстың құрама командасы сапында өнер көрсетеді. Жарыстың дәл осы спорт мектебінде өтіп жатқаны да бекер емес, себебі осы шаңырақта білім алып, байрақты сайыстарда жоғары деңгейдегі баптарын көрсетіп, жақында ғана қала әкімі қолынан алғыс хат алған Анна Дубина, Тамирис Атамжанова сынды жеңіл атлеттеріміз баршамыздың мақтанышымыз. Тіпті екібастұзда спорттың осы түрінен білім алып, мықты бапкерлерде жаттыққан кейбір жерлестеріміз бүгінде облыс деңгейіне шығып, өздері де бапкер атағын абыроймен алып жүр. Солардың бірі Анастасия. Облыс орталығы Павлодардағы екінші спорт мектебінде өзінің спорттық өмірін басқаларға сабақ етіп, көкейге түйгенін тәжірибеге ұластырып, дәстүрлі түрде өтетін бұл бәйгеге әрдайым шәкірттерін алып келіп, бәйгеге қосудан жалықпайтын бұл ұжымға арнайы алғыс хат та тапсырылды. Мен екібастұздағы осы екінші спорт мектебінде 8 жасымнан бастап жаттығып келдім. 16 жасқа толып Павлодарға оқуға түстім. Осылайша жаттықтырушы болып сол қалада қалуға шешім қабылдадым. Бүгін біз Аяз атаның сыйлықтары бәйгеге тігілген жеңіл атлетикадан өтіп жатқан жарысқа қатысу үшін екібастұзға келіп қалдық. Сайыс дәстүрлі түрде өтіп тұрады және бұл біздің алғашқы жарысымыз емес. 4 жас шамасы бойынша 35 спортшы келдік. Дайындық еш үзілген жоқ, тыңғылықты өтті. Шәкірттеріміздің арасында облыс чемпиондары да бар. Спорт мектебінің басшысы Зейнеп Опабекқызының құттықтау сөзімен бастау алған шара барысында көңілді Аяз ата да табылып қатысушыларға сәттілік тіледі. Біздің де үкілеген үміттеріміз келген қонақтарға сәттілік тілеп, жарысқа деген дайындықтары қалай жүргендерімен бөлісуді жөн көрді. Мен жеңіл атлетикамен 4 жыл қатысып жүрмін. Сосын мен бапкерлерім Алексей Виктор Сергеевич, Ирина Викторовна. Мен дайындалғаным жақсы, сосын тренировкадар күнде болады, жақсы өтсін, бірінші орын алсын, бәрі жақсы болсын, жаңа жылымызбен. 3 сағатқа созылған тартысты турнирдің нәтижесі бойынша 30, 150, 300, 600 метр қашықтықта жүгіріп өтіп, 2007 жылғы және одан төмен жастағылар арасында үздік танылғандар Яна Мор, Злата Луцак болса, дәл осы жас шамасы бойынша ұлдар арасында Николай Орыспаев пен Сергей Каширин бірінші орынға ие болды. Ал 2006 жылғы қыздар арасында Полина Артемьева, Елдана Қасеновалар үздік танылып, диплом мен тәтті сыйлықтармен марапатталды.